Елімізде биыл бір қаладан екінші қалаға қоныс аударған азаматтардың саны едәуір көбейген. Мәселен, қаңтар-қыркүйек айларында 264 мың адам өзінің тұрғылықты жерін ауыстырып, басқа аймаққа көшкен екен. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 7,4%-ға артқан. Өзге өңірден көшіп келетіндер әсіресе Алматыда көп. Мәселен, мегаполиске 9 ай ішінде 56 мың азамат қоныс аударған. Алматыда оңтүстік пен шығыс өңірлерінің тұрғындары көп келген. Одан соң Астанаға 55 мыңнан аса, ал Алматы облысына 30 мың, Шымкентке 24 мыңдай азамат өзге өңірлерден қоныс аударған.